Коронавирус шықтырған қазақстандық белгілі кәсіпкер меценат Қайрат Құдайберген инфекциялық ауруханаға жеткізілді. Бұған дейін 3 күн бойы үйінде оқшауланып, дене қызуы 39 градусқа дейін көтерілгенін айтқан ол, тапсырған тест оң нәтиже бергенін айтады. Қазір дене температурам түсіп, жағдайым жақсарғанымен әлде басым айналып жөтелі бар дейді. Соның салдарынан денесінің ауыратынын айтады. Қайрат Құдайберген көзіне жас алып тұрып, еліміз бұл індеттен аман шығуын тілеп, Инстаграм парақшасына жазба қалдырған соң мыңдаған адам сауығып кетуін тілеп пікір қалдырып жатыр. Туыс-туысқандарыңызды, жақындарыңызды сақтай жүріңіздер. Маска киіңіздер, бетперден. Перчатка киіңіздер. Осындай жағдайға душар болдым. Сол себептен өздеріңізден қараңыздар. Достар, еліміз осы індеттен тезірек шықсын.